Бүгінгі өтіліп жатқан форум өте өзекті мәселелер бүгін талқыланды. Үлкен талпыныс болды. Себебі адам өзі ары қарай өсіп биіктеу үшін алдындағы аға апаларына, әпкелеріне көптеген сұрақтарын қойып, тұшымда жауаптарын ала білді. Бұл жерде әртүрлі саладағы қызметкерлер, оның ішінде мен атап айтқым келеді, полиция бастығы Жанар Бауыржан мырза, сонымен қатар жазушылар, және өмірде қанша мамандықтарды таңдап келіп, осы мұғалімдік мамандыққа не үшін тоқтаған үшін қанша ағалары осы жерде өздерінің ойларын білдірді. Оның барлығы бүгінгі мұғалімдік мамандықты таңдағаннан адаспаған екен. Осы мұғалімдік мамандықты бұл мамандық емес, ұстаз болу қасиет дейді ғой. Осы қасиетке, ұстаздық қасиетке жету жолында қандай талпыныстар, қандай жоспарлармен жұмыс істеу керектігі туралы толық өздеріне мағлұмат беріп, өте тартымды, қажетті уақыттарын ұтымды пайдаланған осындай форум болды. Бүгінгі аймақтық жас мұғалімдер форумы өтуде. Назарбаев зияткерлік мектебі Түркістан қаласында, менің ойымша, біздің аудандағы мұғалімдер үшін өте керек бір форум. Осы жерде осы заманауи алдыңғы әртүрлі білім методикалардан және білімнен басқа да дағдыларды үйрететін бір жақсы бір форум болып отыр. Ең басты осы жерде бір-бірімен танысады жас мұғалімдер аудандардан. Екіншісі осы жерде жаңа бір дүние алып кетеді. Жас мұғалімдер, мен айтар сөзім, көздері жану керек. Егер жастар мұғалімдер көздері жанбаса, олар жастар көздерін жандырмайды. Өйткені жас оқушылар мұғалімге қарайды, мұғаліміне айтқан сөзіне қарайды, істеген қолына қарайды. Мұғалім ол үшін өте қазір мектептің қабырғасында мұғалім деген олар үшін бір үлкен адам болып көрінеді көзіне. Сол жас мұғалімдер соны түсініп, жақсы бір дүние берсе жастарымызға, керемет бір жастар өседі, мықты ғұлама болады. Бұл форумның жаңа мақсаты, мен сол форумда спикер ретінде қатыстым. Форум өте керемет, жоғары деңгейде өтті. Спикерлердің өзімізде сабақ алдық. Себебі айтарым ой, ұстанымым ой, спикерлер ортаға ойларын салды. Бұл жердегі жас мұғалімдерге берер көмегі, алар орны жаңағы бүгінгі форумдағы оларды шабыттандыру және де бағыттарын, ұстанымдарын айқындау және де ары қарай ізденістерін тоқтатпау, табандылықтарын жаңа жас мұғалімдерге елге қызмет қылуға арналған жақсы форум болды деп есептеймін. Назарбаев зияткерлік мектебіндегі осы жас педагогтардың форумы өте керемет өтті. Өзіме өте құнды мәліметтерді алдым деп ойлаймын. Одан бөлек мен бірнеше семинарларға, мастер-класстарға қатыстым. Оның ішінде айтып өткім келіп жатқаны REDX деген бағдарлама, және ол өте мен үшін жаңалық болды. Мен бұған дейін TEDx-ті білетін болатын. Енді осы REDX-тің арқасында мен өзім мектепте осындай бір сайыс ұйымдастырғым келіп жатыр еді. Кітап оқуға баулу, оқушыларда өте керемет бастаманың бірі болып жатыр. Одан бөлек керемет осы шоуның тренерлері барлығының сөздерін, әңгімелерін естіп, өмірлі әңгімелерін естіп, үлкен әсер алдым. Бұл форумның маған үйренген жақтарым жаңа технологияларды, білімді жетілдіруді, жас ұстаздың от болып жалындап жануы, еліміз бен мемлекетіміз үшін қызмет ету керектігімізді және өзімізден кейінгі оқушыларымызға, бізден кейінгі ұрпақтарымызға тек жақсы қағидаларды үйрету керек екенін бойыма сіңіре алдым. Бүгінгі күннің бос өтпегендігіне өзім нақты сенімдімін және үлкен алғысымды білдіремін. Осындай форумдар елімізде көптеп ұйымдастырылып тұрса деген тілек білдіремін және үлкен алғыс сіздерге.
болсын.